Үйіңізге игілік, бағалы телеқараушылар. Өзіңіз білгенінші, Россиядың президенті Владимир Путин бұйылды әйелдің елі деп белгілеген. Яңыларда әйелдің сүйімнің ем алалықтың күнінде Қарашай Шеркеш Республикадың башысы Рашид Темрезов 50 елдан артық яшаған әйелдерді құтлады, ем сауғалады. Сондай әйелдердің бірісі Еркін Халық ауылының яшаушылары Әліби ем Сидымхан Кироковлар. Олар 52 ел татымлықта ем аңламлықта яшайдылар. Сосы әйелді біз қонақта болдық. Әліби мен Сидымханның нәсіплі бақтылары оларға босына берілмен. Сау яшауларын олар бірге құлық етіп, балаларды өстіргендер, фермерлік хозяйство түзгендер, сүйімді ем аңламлықта яшауларын өткерөділер. Олардың алдында икон үлгілері болған атасы мен анасының, қайын атасы мен қайнанасының яшаулары. Кироковлардың тұқымы еркін халқы алында еңді сыйлыларының бірісі. Ол тамырлары мен өткен өмірлерге кетеді. Әлбидің әптесі Сейдімханның қайынбикесі Фаризат әйелдері қайдай татым ем берекетлі болғанын есіне алады. Со айтылған әйел бұл Кироков Амит, Кироков Ваид деп. Ашы бек ару айтылған әйел бұл татым бұлар бек бір-бірлерімен. Мен мақам қауғада қауғы етіп ранені болып келген заманда 43-й отта. Со заманда мен туғаман ашы затвагу орденде бар еді ашы. Сонан келгенне ранені болып бір ма тұрмастан оны председатель сельского совета 7 ел сонды еткен. Онадан соң колхоз Маленков бек отстават етеді деп инау колхоз председатель етіп саладылар. Со заманда Амитте пекарня деткен. Кардашы пекарняда кулук эткен. Анын атасы. Экөөлөр двоюродные. Аши. Со заманда ол мен макам кеше йокламай адемдерди янтып кулукка барыксыздардан кулукка чыгыксыз деп адемдерден мен деп усуман бидай нартук алып эгип сомо колхоз Маленковту көтөргөн. Аши. Со ақам, авам қал Звеневая болын. Бек айтылған Звеневая болын. Ол первый Москва, первый выставка мен авам барған. Всегда собрание болса, оға кавиорда подарить ететін, сервиз, не разный беріп тұрған мен аванға. Үлгіш авам елек ясына қалған. Ене со елек ясына шекім оқылдық еткен. Алты бала тапқан, алтауымызда тура елға салған. Көтірі алтауымызда бек дружны яшайтан әйелді ол. Біріміз суа келетан, біріміз отының яратан еділі, біріміз бірат сүйтіп дружны болып тұрғамыз. Ана құлыққа ақам шық деп айтса адамдарға, ақам бізде жоқ үстімізге киген дей десе, ек ақам да авам да барып, Черкеске барып, бір топ рулон алып келіп, соны авам таң атқышы адамдарға свинел тіккен. Өзі ару партниха болған өзді ашы. Сөйтіп бек татым яшаған. Өлген адамдардың дуасы ете алмаса дуа апамат еткен. Қайдан білейім той ете алмаса тойын еткендер. Өзімізге деп бір күнде өзлеріне бір зат еткен жоқлар. Алты балада да тура жолға салып, бізде сөйтіп ару яшаймыз. Бір-бірлеріме бек қаттаған Амит пен Ваид мен мақам Амит. Нанна қасы. Қол ұстасы бірге екеулері навалары ерте өліп, екеулері бір-бірлері бір үйде бір өтпекті деп бөліп еп яшағанлар. Сондай татым болып тұрған. Сегда той болақ болса, бір зат болақ болса, бір үйге жиылып, сен отырғыш сөйлі арсын, сен шифанер арсын деп бір-бірімен сөйлесіп, қосылысып сүйтетті айындылар. Бек ару әйел болын. Соның үлгісін міне әйелдерді етіп келатырлар ашы. Со кенчегім міне Сүйдімхан бек ару қысқа. Таза, ару. Мен оны көзім көріп айтпайман. Адемнің алдына шығып, ару принимат етіп, сонды ару ашыға дем. Мін әуінде қолынан сылап, көтірі тура елға кеттен Соня. Сөйтіп, мен Соня деймін ашы. Сөйтіп, бізге де ару тұратан еді, ар бір ерімізге ететен еді. Бір зат айталай оқпан, әйелді бұл шеші түз елға салып келатыр.
Әлібек Кероков Ноғай районында айтылған адам. Ол әлі 70-ші елардан алып елітпа құрып, ясылшалар өстіріп баслаған. Ауласында алмалар бауын еккен. Ауылдың шетінде оның байыр фермесі бар. Мұнда 50-ден артық қара малды сақлайды. 31 гектар ерде Әліби нәртік еккен. Ол нәртіктен сила шығарып, малларға ем әзірлейді. Ол 75 ясында болса да, әлді күші көп. Фермада ем аулада Әлібиге күшке ясы ярдам етеді. Әлібидің екі құлағы да естіпейді. Ама ол өзін сақатты бірді санаман. Үш әдем үшін бір мен құлық етпе боламын дейді. Маразыға бірде бойсынмаған ем алды да, етек құлықларым, үмітлерім әлді көп дейді. Ноғайлар бітен солай, ноғайлар. Мен просто ноғай солай деп қарасап, қатуз барса арызат көрсіпәрік. Құлқытып, аңайсын, мен өзі құлағымды еспейді. Сақыларда ұшетті отырамын, құлқойымды ұшетті отырамын. Ақамды амамды, елігіл жасандар бекті тұрды. Олар сөйлеу жоқ болса, мен де сөйлеу қосағымын елігіл барады, өзі жасаймын. Аңайсын, өзім сөйлеу, деп қайсам қайтетем, құлқойымды отырып, Школда оқыған Пятигорскеде. Пятигорск. Сонда бір фасттеткен. Құлқойымызлар айтамын. Қараңыз, спасибо, внимание тұрлағыз. Сөз, вас поздравляю, и ноғойлардан арапты. Сау болыңыз. Русулы мен деп қарта шашауында, шашан, үйімді бар, қосанды бар, қардастарымды бар, русуліктерді. Балларым да бар. Сәйтеп тұп-тұп. Сүрі, сұрауям ару, құлғытымын. Бөледі құлғытымын. Ата 36 гектар бар, бұнда да 30 гектар құлғытымын. Мал қараймын, саулар, ұлтты қараймыз. Сүрі адам, рабочий столяп, ару ақша сөйлемерік. Ару ақша өппес мұмат кепіруді құлғытымын. Пятигорск бартын, үшітетім адам еткен. Мен сонда первый класстан оқып сондан ақыным. Мұнда школда оқыма қалып-қалып тұрым. Таптыран сөз, анда адам болдым. Плотник болып, плотник болып, столяр болып, құлғыттым. Соңын ақыр-ақыр теплиста салдым. Орысы фермер болдым. Сөз, шо фермен бар, деп. Просто көтірі стару. Помыш жоқ. Қатылар садан помыш жоқ. Әлібидің алал қосағы Сейдімхан шынтысы манда өз атына ұсайды. Оның ярасықлығы сөлігі дейім яйнайды. Екі қолы екі алтын деп сосындай бекелерге айтадылар. Ян қосағымын бірге Сейдімхан еш бір құлықтан да қорқпаған. Бүгінгі дейімде азбарда яс қыздай болып айланады. Ем яшауын сосы әдеммен қосқанына бірде өкінмейді. Ауылымыз өзім сүйген Ноғай ауылымыз. Ерте заманнан бірі 72-й годта біз екеуміз. Тойға барған ерімізден танысқамыз. Тойда танысып, оның сонда біргесек артынан қарап нәті вергон. Менім атам, оның атасы анасы, менім атам анам келісіп, кеңесіп, сөйлесіп, алдыңа әдет беріп, сөйтіп үйден шығарып, екі айдан соң той 10 ноябрьде болды. Той болды, қайнатамда бегару семья айттырылған семьядан. Қайнанамды айттырылған семьядан әру ерлер, хабар етіп неткен заманда атамыға намыға айтқанлар, сонды әру ерлерге, бек әру ерге бариатыр қызыңыз, ашы, нетпеңіз деп. Сонын міне тойда болды, неде болды, яшауымызды басладық. Қайнатамды қайната болып тұрғайы, қайнанамды қайнаны болып тұрғайы, өзінің баласына қайып тұрады ата ана со формадан тұрғандар. Балалар үш яс боладылар, қызлары болған қызларда ерте заманда егізлерден өлгін, өзінің радуны қызы да школдан етіп өлгін. Сонан сөйіп қыздар болмай, мені қыз орнына әру сөздерін, тәтіл сөздерін айтып, бек келісіп яшағамыз. Енау өзі қосағымда бегар отырған тәтіл нелермен. Оны соң ақыртын бала яз туды, қыз туды, иколикум олдыр. Онын внукларым мен Аллағым ере шүкір, внукларым да бар шүкір Аллаққа. Правынуман, правынучкан болды уже. Аши, мені екеумізді яшағанымыз, мені 50 ел оляқ. Болған 50 ел, 52 ел мені. Соны бір етерміз деп мұрадымыз бар.
наше кайнатам кайнанамга сол замандарда айттырылган золотой сват беткемиз. О заманда алтынлар дефицит болуп, компетлер дефицит болуп, биз оны науман кетип, бир писатель бар еді, Аждаут Найманов деп. Сол бізге подсказат етіп, Краснодарский крайға барып, сол дезатларды салуи алтынлар әкеліп, абручали не салып, екеуіне де кон золотой сват қаралы тойған еткеміз. Мына қаймекем біргесек алтын. Бірей ол бірге айырылмай. Мына түскені мін 52 елдің ішінде маға маңлайын бір айтқан заты ек, үйреткені болмаса, бір кешік заты ек. Ені сөйтіп қатнап тұрғамыз. Көтілі любой немізге. Бектатым олып қатнаймыз. Қаймекелерім көтілісі кесек алтынлар. Қайнанам қайнатамды алтынлар. Қосағым о да бір кесек алтын. Сөйтіп ойнап күліп яшамыз, Алла шүкір, балаларды өстірдік. Внукларымызды өстірдік, икон-икон болдылар. Бір институтқа түстілер, керек нелерімен оқуларын алдылар. Сөйлі уже икон болғанлар, икон бұнығым әйел құрған уже, екі баласы бар уже, әру-әру, правнучкам бар құршақтай. Науыда ең кішкей бұнығым, ең кішкей бұнығым науыда. Соны үйтіп міне көтір ұзатты ақыртын-ақыртын, и түскен елларда, ақыртын екеуміз теплица, нәді теплица еғы тованнан теплица етіліне тәне, түк тованлардан. Түк тованман етіп, со теплицады ішін еңкей үйіріп, түк тованға егілі тәне ауырсылар, нелер, қауын бала, помидорне. Сөйтіп кәріліп, бек ковиллар кәріліп, соңысын керек затымызды алдық. Ел сайын егеміз, бейіл егеміз деп көрігіңіз, қайды мұнады үкін-күн помидорлар ауырсыны саулай болады қауын балада. Не, бұршақ соқты, басын бұршақ соқты деген алмай қалдық, деген алмай қалдық сөйман. Оның мәне сат, 500 дерек сат еккем, со сатпанды алысамыз. Оның ферма бар, ертелей құрғамыз фермады. Мал, бір үш малдан қайнатам қайнанам малынан құрғамыз. Үш мал бар еді қаралды да, соны қайнатам қайнанам ерлері енетіл болсын, оларын еткенен соң, со үш малды әкетіп. Сонадан үш малдан құрғамыз салай фермады. Онан 8 болды, 13 болды, сүйті құрылды малылар. Кім ярдам етеді? Кім сіз яныңызда, кім қолып етеді ән еді? Біз екеуміз міне кешесі күндіз үйге кірмей қолып өткеміз. Міне қаймекем, кешесі күндіз үйге кірген жоқ біз. Өзім сиыр сауатаным, құра-құра-құра олсын сиырлар 28 болды, оның 42 болды. 28 сиырды ертеңде 4 сәтте кессем, 9 сәтке біз қорыластыр құдыратты құтылатан өзім сауатаным. Сөйлі құлықшылар бар, Аллахым керішкіл құлық өтеділер көтер затты да. Біз екеуміз тыншаямыз, балалар сүйсен көтер үсті кішкей семей болып, семейне құлық өтеділер. Балалар өтеділер сөйлі көтер үсті. Сатты етті қалайдай қай заманға ойға келдіңіз? Сатты оны бізде администрацияға сонды программа кейінеді. Если сіз бізге неттілер, советуат еттілер, если нетемен дейтан болсаңыз, сонды үйтіп кеген программа дейіндіп, сон программа кіріп. И сонан Ставропольскене келіп, солар сат. Келіп, солар өздері еккітілер, өздері көтірзатын етіп, бір сетка саған басына сама көтірзатын етіп. Оны сон өзіміз ұқаживат етеміз, абрескаларын етеміз, қайым, астын тазалаймыз. Сөйттік әшені, сонымен мәне сөйлі сатпан алсамыз. Алла шүкір, бейіл алма ару. Бір елларда да ару оғаны, со бұршақ соғатан елларды көтір бір жатта қалдырмады. Бейіл, тумашалы Алла әмгері шүкір, бір ару бейіл көтір, әлемет ару. Қызым Ставропольда яшайды. Өзі адвокат, Москваман Ставропольман екарада үйреді. Келіп, кетіп, неті үйред құлығыман. Икон олында со атасына памат етеді, ақасына памат етеді. Икон внуғымда да қосағы бар, екі баласы бар өзі, о да шақырда яшайды. Ана бір внуғым Уронғойда, о да Газпромда сонда құлығы деді. Бірің-біріңді аңламаға керек, ол басылап аңламаға керек, яшауда көтірмеге керек көрзатты. Көрзатты, любой еркек адамның сөзі еркектің елі икон. Қысқа яқылы ғайы болса да еркекі пачиньоны болып яшайсын. Сонна сейф еркектің сөзіне всегда не болма әрек. Сон айтқаны сөзі үрмеге керек. Жұртта қаралды да семьяға үйінің есінің сөзі үрмеге керек. Сонна сейф көттір затында да тыңлаймыз, аңлаймыз. Аңлатаман керек затымды. Құлақ естпен үшін
көптір затына мәнесіне шығады, біледі. Ауылда бір айттырылған семеде болғанлар. Тектерін шақырдылар, мені администрация қой ден семей, Люви Вернасти деп бегару көтерділер. Сау осынлар, бізде де администрация құлық өтеді. Көптір затқа да белгілі, берек семейасында затынды көтіратыны біледілер. Бары берім айтсаң, керек затынды етеділер. Бегару бізде, ноғай біздің администрация көтіраттар. Шүкір Аллаққа. Мені зат, яс, мені яңы туадан әйелерге қайды бір кеңес берер едіңіз мені, яңы мені өздерін әйелерін құрған әдімлерге? Әйелін икон бұнығым қызалияқ заманда, қарайсында ноғайдыңды, қайсызын едіңді әдетті шеркеш болсын, не болсын, қайсызда болсын, әру семьяның баласын үзілейсін. Айттырылған семьяның, воспитаны семьяның. Соны қарастырып, метіп, міне Қанғылыйдан алғамыз кеншек, аше, ұлым, бұнығымға, ұлым тікіне, бұнығына, Қанғылыйдан алғамыз. Бір әру, топтай, құршақтай еншек, айтқанымызан да шықпайды, үйреткөнімізді қаралдыға кіріп, аяқ басып кіргенмен, әдет мұнадей, мұнадей, мұнадей деп басында салай қайты үйретсін, сөйтіп барады. Ана қызым несі де Карачайскеден, аше. Қызым ұлды Карачаевскеден алған, о да бірге сек сона дей әру. Екі немді, бег әру, екі мұны ұғымды әру-әру кеншіктер алғанлар. Оға да сөйтіп мене барып, Ставрополға отырып, шақырып, қасым отырып, үйретіп, мене деп өтсен деп болақ, десен деп болақ. Қарашайман ноғайдың арасын серіне біраз әдетпенді біраз нелер бар. Ну, үйретесін, сау осын бір әру бала. Аталата, аналарда екі кеншемді кесек алды. Әліби Кероковтың бұл яшау әліне тек бір өкініші бар. Әлі 90-шы елардан алып ол фермер болған. Ама сосы елардың ішінде өкіметтің бір ярдамды көрмен. Бәрі затларды өз күшімен, әйелінің күшімен еткен. Ол икон саваплық ісілерінде етеді. Амалым болса, әдемлерге іс орынларын берер әдім дейді. Ауылда өтпік салатан цих ашпаған етлейді. Икон халық ауылында туып өскен Черкес қаласының яшаушысы Нина Сатимирова есілі ясына келген болса да сөлігі дейінді құлығы етеді. Ем өзінің әйелі, еткен құлығы, өтетан яшауы ақында өзінің ескерулерімен бөлседі. Екі емасыл сирияды вдоль и поперек объездет етіп, мұнда қайтып кейінден соң, уже екі мыңжы елда менім ясым школада ұтылып оқуға түседі. Ну, союздың развалы не, ақша естественно етпей бірге. Ашы қиын заман. Ашы қиын заман болады. Сол заманында мен квартирымды заложить етіп суда алып Турция барамын. Товар әкеме, сөйтіп Турция барып, товар әкеліп, сату етіп, құлығымға да барып, параллеліне екеуінде етіп. 3 миллион судатта төліп, 4 айдың ішінде бизнесті басылаймын. И құлыма да бар, параллеліне екеуінде үрдіріп, выходной сайын базарға барып сату етіп, сөйтіп, ну, өзімді, яшауымды уже түрлендіріп. Қайтып те осын, адамлардан артқамай, наоборот, алдыға шайымды шығайым деп, сөйтіп құлық етіп басылаймын. И 2000-2000 годта құлықтан рашитация етіп кетеменде полностью. Сатуға айғанымын. Мұны со, бәліцеді құлық еткен заманларыңды біраз есіне түсірсің өкен, о заманда бек, әші қиын заманда болған, әмі бек көп егітлікті еткес сіз өзіңіздің құлығыңыз бан. Еткен затымды ойланмай етемем сегді. Бірер адамлар сомневаться етіп, етейме, етпейме деп сөйтіп етеділер дия. Мен еткен затымға бір күнде өкінген екпан, и бір күнде назатты етейме екен, етпейме екен деп сомневаться бір күнде еткен екпан. Міне киім аламын ма? Бардым деп көрдім, яраттым, алдым. Все. Екіншіге мен о затын ақынан ойланмаймын. Міне құлыққа да сөйтіп хирургия көштім, операционныйға. Все. Адамлар екі ай, үш ай оқып, оқығаннан соң қолларына қағыт алып, онан соң операционныйға құлыққа кейін болса, мені прямо алып, ввиду производственной необходимости деп приказ язып, перевайт еткенлер операционныйға. Мен даже оқуға ұқпан, міне қара деп Хунов бір операцияда қарап, екінші операцияда сен ассистироват еттеп, сүйтіп құлық өтіп асыламын мен.
Алдын бізге Ставропольда крайкомнан, крайсполкомнан проверяющийлер керек таныды. Мен өзім коммунист болмын. Созаматында ма отчитаться етпеге, ну, по очереди коммунистлер кезу-кезу отчитаться етті. И мен кезуым кейінде сөйтіп расады комиссия келеді. Сол комиссия кейінде мен сол партийның неді отчитаться еткен заватында нар таңлап тұрдыларда, и каждый врач тұрып өзінің мнениесін айтады. Мен құл еткен құлғым, мен совет наставничествоның председателі. Қайдан білейім, местком председатель, райком профсоюза, партком заместитель. Қайым саулай болын общественный құлық бар. Саулай сенді. Саулай, саулай де менде. Отделенеде де еще старший болатаным. Уже безіп соңында отказываться етіп, ерсіп те тұратаным руководствомен. Сузаматында на армия меткен құлығымды таңлап, открытый партийный собраниене етке ұқсызды, нады құлықшыды, сіз адамларға үлгі өтіп сама керексіз деп, сол немізге замечен еткен еді. Сузаматында главный врачымыз деп айтқан еді. А, комиссия сұрайды, мен сіздің құлығыңызды таңладым, последний раз сіз қашан оны квалификацияңыз повышат етпей барғасыз деп, сөйтіп сұрағанда бізді мана икон главныйымыз айтқан. А оның уровень зданиясы врачтықындай, ол медсестрадықындай, ол вообще даже специализациясыз мына құлыққа көшкен, сөйтіп құлық өтеді деп, мені сөйтіп ценит етеді әнелер. Неше айтсақты, әйел, ошақ, әдемнің яшауында еңді бас орынды тұтадылар. Сосындай әйелдер, сосындай әдемлер біздің арамызда көп болсынар. Ем, бәрі әйелдерге де, яңы туған әйелдерге де, көп елар бірге яшаған әйелдерге де біз сол татымлықты, аңнақтықты сүйуді сағынамыз. Сонымен біздің ертеңгі эфир ұзына келді. Біздің кешкі эфирді 4 сағат 30 дақиқада қараңыз. Мен болсам, аманласамын, яқшылықпен қалыңыз.